күні кеше Астанадағы ұлттық музейде де керемет шара өтті. Алтын адамның әлем музейлеріне шеру атты халықаралық жобаның қорытынды брифингі болды. Я қымбатты көрмен аталмыш жиында Беларусь, Әзербайжан, Ресей, Қытай, Польша мен Оңтүстік Корея сынды елдерінен келген делегаттар сөз сөйлеп, алтын адам ескерткіші туралы пікір білдірді. Бұл жоба елбасы мақаласы аясында жүзеге асырылып келеді дейді ұйымдастырушылар. Біз алтын адамды дүние жүзінен кеңінен насихаттауымыз керек. Қазіргі әрине біздің істеп жатқандарымыз бірінші шаралар, бірінші қадамдар, бірақ ол әрине аздық етеді. Неге десеңіздер, дүние жүзі таң қалып жатқан алтын адам Қазақстаны екен деп көрсеткен кезде, әрине ол біздің еліміздің көне тарихының керемет байлығы болғаны, елбасымыз жақын арада ұлы даланың жеті қырында ерекше жазып кеткен алтын адамның орнын әрине біз дүние жүзіне паш етуіміз керек.